Енді бүгінде тақырыбымыз біздің мәйіт жуындыру, сосын жаназа туралы болып тұр. Енді мәйітке келетін болсақ, қазіргі заманда көбінесе мешітте жуындырып шығарылып отыр. Өйткені ол жерде үйретілген, білетін адамдар. Біз мысалы мәйіт жуа алмаймыз. Біз бала кезімізде көрдік. Енді былай өскеннен кейін де мәйітті жууға кірген жоқпын. Бірақ та жаназаға қатысатын мен Павлодар өңірінен өзім әкем 10 жасында қайтты. Сонда жаназаға тұрғанда тек қана еркек адамдар тұрды. Еркек адамдар тұрды. Әйел заттары үйде қалды, жоқтық айтуға. Енді қазір 20 жыл асып өтіп келген кезде қазір жаназаға ауылға бардым, бір-екі жыл өтіп кетті. Бүкіл ауыл тұрады, бүкіл әйелдер шығады, шаштары жол бірақ шыққандар бар, бала шығандары бар, бүкілі шығып тұрады. Енді бұл немене болып кетті? Соны енді біз қазір соны талқылауымыз керек. Неге еркектер ғана шықпайды, неге әйелдер де шығады, неге бала шағаларымен бәрімен дәреті бар ма, киімі бар ма, толық па, толық емес па? Ана кет бар жаққан, о дүниен кет бар жаққан мәйітке өте ауыр ол жер. Адамдарға, адамдар өздері сезінбейді, адамдардың өздерінде де ол ауыр екенін, олар сезінбейді. Ол жерде өте қиын, ақпенен қараны шайқасы тұрады ол жерде. Енді асқа келетін болсақ, енді жаназадан кейін ас берілген. Мысалы, недерге тарихқа шылсақ қарасақ, Құнанбай атамыз қайтқанда жаназасына жайнамаз төселгендегі, сосын жайнамасының жанына бір-бір шапан қойылған екен. Ол енді кітапта жазылған, тарихты қалған. Енді бізде жыртыс таратылады. Біреудің ақысы кетпесін деп жіппен ине таратылады. Енді сондай бір ырымдар бар, оны мен қазақтары алып тастайды деп, күні қояды деп мен ойламаймын. Сондықтан біздің білместігіміз бар, білгендігіміз бар. Мына бізге мешіт жақтан имамдар, молдалар соны нақты шығарып айтса. Енді тамаққа шүкір қазір енді азайтып келе жатыр, ондай нелерін, жеміс жидектерін қарапайым түрде өткізіп жатыр. Оған да шүкір, асып тасымай, той емес қой. Енді өзімнің бала кезімде көргенім бата қалғанда, дәл өзің туман болмаса, ол жаназаға, ол рәсімге бара қоймайды. Сол қырқына барады, немесе жылына дейін бір барып қайып бата қылымыз керек деп, мен өзім әжем мен атаммен бір барғаным бар. Сонда арбағана бір қойды дейді, бір қап ұн, бір жәшік май дейді, соны өздері солай айтады. Сосын ол кезде не қой, қант кәмпитті сондай көп емес қой, құрт, сондай бір қарын май, сол құрт, сондайды салаттағы сол құдамыз қайтып өтті, соған біз бата қылып қайтымыз керек, құран бағыштауымыз керек деп, әдейлеп, құрметтеп, сөйтіп бата қылып қайтып бар жаққан, мен өзім көзіммен көрдім, өзім бірге бардым, әжеммен бірге, атаммен бірге. Енді қазір, мысалы, бұл рәсім, әрине бұл өте жауапты рәсім ғой. О дүниеге аттанатын адамның соңғы сапары деп есептелінеді. Қазір уақытта осыны рәсімді өте бір ақша жинағыш, мына кім Сара апамыз қайтып еді, сонда 4 миллион ақша жиналды деп, немесе тағы да сондай мақтаныш бір нені айтып, халық көп болды, оның артындағы ол өте қиын жағдай болып бара жатыр қазір. Енді расында да ағылып жатқан адамдар толып жатқан, керек па, керек емес па, соған бір пәтуа шығарса жақсы болар еді, халқымыз кішкене тыйылар еді. Бұл жерде қазір мысалы ауыл жерлері көшіп кетті ғой қалаға, жан жаққа. Сол көп жиналатын, бір бірін көріп сол жерде әңгімелесу, ана жерде айтып жатса тыңдамайды, бір бірімен әңгімелесіп құшақтасып бір көрісу келген сияқты. Сосын айтады, бір бірімізді көрмейміз ғой, осындайда көреміз ғой деген сияқты, енді айтып жатады өкінішпен.
сосында кісі көп болып кете ме деп ойлаймын. Бұрын ауылда кісіге айтқанда мен әкем шешеме батамды беріп жерем. Апарып береді, онда бармаймыз да біз. Әкешеміз барса, біз бармаймыз. Сосын мынандай бір естігенім бар. Жастар өрікке бармай, ырымға жаман деп. Әрине, жастар бармау керек, балашаға ол жерге апармау керек. Жас келіншектер, ана жүкті әйелдер, олар мүлде бармау керек ол жерде. Әйелдер мысалы, олар жоқта үйде қалу керек. Ана қазан ошақтың басында жүретін әйелдер бар, мүлде олар керек емес сол жерде жаназаға тұратындай. Өте ұят сияқты. Сосын сыймай кететін неге жаңағыдай. Иә, халық сынап кететін сияқты ол үйді. Ауылда төрт үйді ас бердік, ана бесінші үйге ас берілдік деп, немесе бір жылқы сойылды, екі жылқы сойылды жетпеді деп, немесе тағы бірнеше қой сойылды деп, оның барлығы соны тыю керек дағы. Мына біздің имамдар оны, біз енді тыйылып қалдық қой. Біз мына совет үкіметінен кейін мына 70 жыл бойы біз жібіміз үзіліп қалды ғой. Біз салт дәстүрден бәрінен айырылып қалдық қой. Бұл мысалы өте, бұл қазір сондай сұрақ болып тұр өте. Өйткені кім өзің білгенін біледі. Мысалы мына кісі Түркияның кімін қосайық дейді, соны үкімет басындағылар олай болуға мүмкін емес. Өйткені біз қазақпыз, қазақтың өзіміздің салт дәстүріміз бар. Бала өзіміз, мысалы кішкентай бөбек дүниеге келгенде өзіміздің салт дәстүріміз бар, келін түсіруде да салт дәстүріміз бар. Жаназа шығарып соңғы жолға шығарып салу, ол да біздің баяғыдан келе жатқан дәстүріміз. Онда тек қана еркектер тұрады, қатысады, әйел заттар жоқтауға үйде қалады. Және де ана көрші, мына көрші ана жақтан келіп қайта, бәрі жастар, балалар келмейді. Ол өте ұят нәрсе болады. Сонымен бізге пәтерсін шығарып кетсе, қазір бармаса ұят деп көреді. Енді біз енді қазір қиналамыз ғой баруға. Сонда жолдасым айтамын, сен бар, неге бармайсың, бәрі айтады ғой деген сияқты. Сонда екеулеп, үшеулеп, төртеулеп, бесеулеп барады. Мен сосын кейін айтамын, ол дұрыс емес, біздің кезде осылай болды десінде ме деген сияқты. Дұрыс. Жақсы, бұл үлкен мәселе, халық көтеріп осыны бір ретке келтірсе екен деген оймен айтып отырмыз ғой. Айтарым бар ма тағы? Жақсы, жалғастыр. Енді бүгін жаназа туралы, мәйітті жуындыру туралы тақырып қозғалып жатыр. Бұл өзекті мәселе, қазіргі қойылатын. Енді біз енді қаншама жыл адастық, қаншама өзіміз салтты дәстүрімізді ұмытып, өзіміз дәстүрімізге сай жаңағы өлікті, жаназаны атқарып жатқан жоқпыз. Одан өзіміздің дәстүріміз ұмытпақ түгіл, жаңағы арабтан келген, басқа елден келген дәстүрді енгізіп, біз одан сайын адасып жатырмыз. Соны тоқтату керек. Енді мен көп ондай жаңағы жаназа, жаңағы мәйітті жуындыру жағына көп араласқан емеспін, бірақ та енді бала кезімде есімде жаңағы үлкен кісілер жаңағы мәйітті әрбір жаңағы құда жекжаттан, туған туыстар, нағашы жағынан, жаңағы өз жұрт жағынан, жаңағы бір бір адамнан жаңағы сүйекке түсетін адамдар тағайындап мәйітті жуындырып, жаназасын шығарып аттандыратын. Мәйітті үйге үш күн түнетеді. Қазір енді сол жаңағы үш күн түнету деген жоқ, қазір әркім ойларынан келген істеп жатыр. Жаңағы кейбіреулер жаңағы мәйітті үйде нетпеу керек, иісі шығып кетеді деп жаңағы арабтардан көргендерін істеп, жаңағы екінші күні немесе сол қайтыс болған күні жаңағы жерлеп тастайды. Оның бәрі дұрыс емес, өйткені қаншама мысалы сондай не болып жатыр жағдайлар. Жаңағы адам қайтыс болғанмен келесі күні кім біледі, ол жаңағы мүмкін ол жай жүрек тоқтап қалған шығар, мүмкін бір қатты қысылып қалған шығар. Сондықтан біз оны мәйіт кейде жаңағы тіріліп кетуі де мүмкін мысалы. Сондықтан ондай болды да ғой, ондай болды ғой. Иә, қазір өмірде болып жатыр ғой.
мысалы жаңағы моргте адамдар жатқандар екінші күні үшінші күнде тіріліп жаңағы қайтадан өмір сүріп жатқан сол себептен жаңағы біздің қазақтың дәстүрі соның бәрін егжей-тегжей бәрін жаңағы үш күн жаңағы түнетуді бекерден бекер құдайдан келген не дәстүр ғой ол сол сондай енді бізде көп жаңағы қателіктер болып жатыр енді біздің жақта жаңағы әйел адамдар жаназаға қатыспайды үйде жоқтау айтып барлығы үйде қалады ер азаматтар жаназаға қатысады мәйітті жерлеуге дейін өздері бәрі шығарып салады сол енді енді сол біздің осы дәстүріміз қайтып келсе екен деймін соны көп қазіргі жастар білмейді үлкендер де қазір соны айтатындар азайып баражатыр жаңағы нені шығарғанның өзінде де қазір неге мешіттен жаңағы жалдамалы ақша төлеп мәйітті жуындыратын соған сеніп алған а бізде ондай болмаған сырттан келіп жуындырмаған ол мәйітті әркімнің өзінің туған туыстары жақындары жуындырып жаңағы өзінің сенетін адамдарын қатыстырған а қазір ондай сенетін адамдар қалмаған өйткені бәрі жаңағы алшақтап кеткен дәстүрден жаңағы өліктен қорқады өзінің туған әкесінің жаңағы жуындыруға да кірмейді ғой жаңағы туған баласы қашады қорқады жаңағы жалдап жатады ол да масқара ғой енді өзінің туған әкесінің сүйегіне кірмей жаңағы қашып ағайындар қашып жатса бұдан артық енді білмеймін енді бұл да үлкен бізге қасірет деп ойлаймын өлікке ауыр тиеді енді мен өзім ондай жаназаға жаңағы мәйітті жуындыруға өмірімде бір ақ рет қатыстым жаңағы өзіміздің інімнің әйелі қайтыс болып сонда барып жаңағы өзім де білген жоқпын жаңағы не шақырдық неден мешіттен жуындыратын әйел адам келді сосын өзімнің жақтан үш адам кірді мен тағы бір апам сосын жеңгем үшеуміз кіріп жаңағы мәйітті жуындырып неттік жаңағы мешіттің адамдары бізге айтып тұрды қалай жасау керекінін сөйтіп төртеуміз жаңағы жуындырып ақтық сапарына шығарып салдық енді біздің білмейтініміз көп енді жаңағы сол жерде жаңа көріп жатырмыз ғой қалай істеу керек екенін қалай жуындыру керек екенін сондықтан бұл жаңағы тақырыпты әлі қозғау керек біз соны егжей тегжейлі әлі зерттеуіміз керек әлі толық емес біздің білетініміз ана жерден көресің әр жердің салты басқа дейді мысалы мына жақта біздің жақта мысалы әйелдер жаназаға қатыспаса жаңағы жерлеуге де бармаса мен осы астана жаққа келіп көрдім әйелдердің жаңағы өлікті шығарып салып тіпті бейіт басына жаңа жерлеуге дейін қатысатынын көрдім да көрдіңіз ба біздің жаңағы өзіміздің дәстүрімізді білмей әркім ойына келгенін істеп жатыр мынау үш күн неге не себепті үш күн үйде жаңа айттың ғой мынау тағы да бір естігенім бар адам жаны анау неге барады екен сұрауға анандай үш күн сұралады жаны қайда барады тозаққа ма деген сол бір аға бар сол туралы айтып еді үш күндікте сол үшін үш күн ұстаған деп сонда қайтып келіп жатқандар жаңағы қайтып келіп жатыр олар барып сотта жаңа өзі сот бір нәрсе болады ғой содан қайтып өтіп әлі өмір сүру керек деген сияқты қайтып келгендер деп сөйтіп бір аға бір сұхбатында айтқан иә сондай өмірде болып жатыр ғой иә кейде жаңағы қайтып келген адамдар сұрайды ғой қайда болдың дейді сонда ол жаңағы тылсымға өтіп жаңағы өзінің ата баба аруақтарының алдына барады сонда кейбіреулерін жаңағы қайтарып жібереді сен әлі уақытың келген жоқ қайтып баруың керек деп енді әркім әртүрлі айтып жатады ғой мен жаңағы балам жылап жатыр екен шырылдап жатыр екен содан мен қайтып келдім деп жаңағы ондай көп қой өмірде де мүмкін мысалы кейде адамдар үлгермейтін бір жұмыстары бар шығар бір құдайдан бір
адамға деген бір ескерту алу үшін жаңа Құдай мүмкін сөйтіп адамды сондай жаңа өлтіріп тірілтетін шығар деп ойлаймын. Ол жайдан жай емес қой. Қазір осындай оқиғалар көп болып жатыр, иә. Осындай жиі естіп жатырмыз. Иә, жиі өте көп. Иә. Енді адам бұл дүниеге келсін, енді көп нәрсені білмейміз ғой. Енді қазіргі уақытта ұмытылып қалғаннан кейін осы мынау ата жолының қағидасы мен осы ата жолында көп нәрсе көтеріп жатыр ғой Тоқберген ағамыз. Бұл жерде енді халқымызға құлақтарын алтын сырға. Енді білместіктен істеген күнә ол жеңіл, біліп істеген күнә үлкен күнә. Қазір көбісі біледі, бірақ та айтпайды, а солай болып жатыр деген сияқты. Бұл екінің бірінің мынау айтып осыны атсалса. Иә, иә, қазір бәрі сол ақшаға тіреліп қалған ғой. Бәрі ақша дәметіп тұрады. Жаңағы сүйекке түскен адамға да ақша беру керек. Жаңағы қазір көп ақша береді ғой, мысалы сүйекке түскен адамға бір адамға 100 000 береді, 50 000 кем бермейді. Мен сондай көріп жүрмін да жаңағы. Естіген жоқ. Оның сыртында таберік деп жаңағы киімін беріп жатады. Бірақ енді қазіргі кезде адамдар енді киімді алмайды. Не себепті алмайды? Білмеймін, қазір алып та керек жоқ. Адамдар да өзінде киім болғасын ба, жаңағы адамда қорқыныш па, өлген адам киімін киюге бір сондай адамда бір сескену ма, сондай деп ойлаймын көбісі өлген адам. Мысалы кезінде үлкен жақсы кісілердің тәбәрәк деп алатындай. Исі деп беретін, тәбәрәк жасын берсін деп. Қазір кезде бар бір жағынан адам таза болмағаннан кейін, тақуа болмағаннан кейін оның киім алып та керек жоқ. Егер тақуа болса жаңағыдай оның пайдасы да бар, иә? Иә, тақуа адам болса иә алуға болады. Жақындарына жаңағы әйелдердің мысалы әшекейлері қалып жатса оны үлестіріп беріп жатады. Жаңағы ине жіп сосын оның сыртында жаңағы не таратады, жыртыс ақша түйіп таратады. Егер жыртысың қымбатырақ болса онда ақша түймей таратады. Енді әркім қазір өзінің жағдайына қарай өлікті атқарып жатыр. Жаңағы ас берер кезде де мысалы бұрын кездері қарапайым болатын ас біздің жақта күріш пісіреді, ет пісіреді, сөйтіп жаңағы атқаратын. Енді қарапайым жаңағы құрма кәмпит печеньесін қойып, ал қазір қарасаңыз бір той жасағандайғы бәсеке, бір бірімен бәсеке болып тойда отырғандай боласың. Иә, ана жақта өлікті бір бөлмеге салып қояды да, бәрі келген адамға дастархан жайып, түк болмағандай жаңағындай тамағы ішіп сол үйде жүреді. А бұрын кездері көршілердің үйінен атқарған ғой. Ондай өлік келген кезде, халық келген кезде бәрін көршілерден атқарған. А қазір ондай жоқ, көршілер бір бірімен араласпайды. Бәрін үйден атқарады, сосын рестораннан атқарады. Жақсы. Бұл жерде бейсен бапай келеді ғой, сол кісі айтады, менде көп көлік жоқ, екі ақ көлік, үш ақ көлігім бар дейді. Ете мен өлгенде ол көлікті анау өлген кісінің көлігі деп айтпасын деген сияқты бір жақсы бір әңгіме айтып еді. Сол Бейсенгүл апайдың несінде сұхбатынан кейін осындай сұрақтар туындады. Туғандары жаңағыдай жанашырлары сүйекке түсу керек дегенсің. Мен ойлаймын енді бүгінгі тағы да сұрақтар болса жауап беріп жатармыз. Енді білгенімше айтылды. Айтатыныңыздар бар ма тағы? Ал қосарларыңыз болмаса, онда рахмет, сауаптан болсын бүгінгі сұхбатымыз. Енді қазір көп сұрап атқан тағы да сұрақтар болып жатыр. Енді алдында айтылды ғой, сіздерге қалай келуге болады, не болмаса не істеуге болады, осы сіздер сияқты болуға деген сияқты сұрақтар туындап жатыр. Осыған бір кішкене сұхбат құрайық. Сөз бердік. Енді әркім енді өзі үшін өмір деген күрес қой. Әркім өзін және өзінің әулетін, отбасын деу үшін жер мен көкке жалғану керек. Ол жер мен көкке жалғану үшін әр адам өзінің жеті ата баба аруағына жалғану керек. Сөйтіп біз өзіміздің ең бірінші бой өрісімізді қалыптастыруымыз керек. Қазіргі адамдардың бой өрісінің бәрі тесік, шұрық. Бүкіл тіл, көз бәрі адамның өрісінен тесіп, жаңағы одан терісіне сүйекке дейін өтіп, адамдардың бәрі жаны жоғалып жатыр.
ең бірінші ол үшін жаңағы өзіміздің өрісімізді толықтыру үшін біз ең бірінші киім тәртібін сақтауымыз керек. Киім ол қазіргі адамдар тақуалық киім деп айтады, ол тақуалық киімнің өзі жұқа болмау керек, киім қалың болу керек. Жеті баяғыда аталарымыз қалың киінген ғой, шілденің ыстығында да қалың шапандармен киініп жаңағы өзін қорғап жүрген. Қазіргі адамдар кейбіреуіне айтсаң тақуалық киім десең қате түсінік, жаңағы жұқа жалаң қабат киімді киіп алады. Жаңағы басында орамалдар да жұқа, денесіне киген киімдер де жаңағы жұқа, бір жалаң қабат киім киіп, енді жаңағы мұсылмандық парызымыз, жаңағы әуретіміз жауып жүруіміз керек деп сонда киім қағидасын ұстанып жатыр. Оның бәрі енді дұрыс қой, енді әурет жауып жүру керек, бірақ біз жаңағы мән бермейміз ол киімнің қандай болу керек. Ол жаңағы табиғи болу керек, әрі қалың болу керек, ыстықты да өткізбейтін, суықты да өткізбейтін сондай киім болу керек. Ол табиғи киім ол қазір өзіміздің жаңағы жүннен тоқылған, жүннен жасалған, немесе жаңағы бөз дейді ғой, бөзден сондай матадан тігілген киімдер жақсы болады адам.